Бөдене туралы бөдене жұмыртқасы пайдалы деген атауды жиі естейміз. Бірақ ең маңыздысы бұл қандай ауруларға шипа екен, сол туралы ашып айтсақ. Ең алдымен бөдене және жұмыртқаның шығу тарихына үңілсек. Бөдене тауық тәрізділер отряды, қырғауылдар тұқымдастарына жататын құс. Қазақстанда шөл даламын биіктігі 300 метрден жоғары таулардан басқа жерлердің бәріне ұялайды. Бір қатары республикамыздың қиыр оңтүстігінде қыстап қалады. Дене тұрқы 20 сантиметр, салмағы 80-150 грамм шамасында. Ақшыл жолақты кішкене сұр құс. Бөдене ұялайтын жерінде көктемде ұшып келеді. Қыстау үшін оңтүстік Азия мен Африкаға ұшып кетеді. Бөдене жұмыртқасы дәмді де нәрлі тағам. Қабығы ашылған жұмыртқаның орташа химиялық құрамы 73.6% судан, 12.8% ақуыздан, майлардан, көмірсулардан, минералдық заттардан тұрады. Олар көбінесе ашық жерде далада, тоғайлықта мекендейді. 12-15 кейде 20-ға дейін жұмыртқа туады. Бірден жем су беруге болады. Жалпы бөдене жылына 300 жұмыртқа туады. Жұмыртқаның пайдасы мен емдік қасиеті. Бөдене жұмыртқасы өте бағалы диеталық өнім. Әрдайым 4-5 жұмыртқа жеп отырсаңыз, бұлшықет жүйесі мен сүйектер қатаяды. Қан қысымы төмендейді. Жүрек, бүйрек, өкпе, асқазан ауруларын емдеуге көмектеседі. Ағзадағы радионуклиді, тұздар мен ауыр металдарды шығарады. Бөдененің 5 жұмыртқасы тауықтың 1 жұмыртқасының салмағымен тең болса, оның құрамындағы калий мен фосфор тауық жұмыртқасындағыдан 5 есе көп, ал темір 4-5 есе, В және В12 витаминдері 6 есе көп. Сондай-ақ олардың құрамындағы кальций, мыс, кобальт және түрлі амин қышқылдар тауық жұмыртқасындағыдан да гөрі әлдеқайда жоғары. Құрамы осындай азықпен жүйелі қоректенген адамның әртүрлі ауру сырқауға қарсы тұрар дәрмені артып, жүрек қан тамырлар жүйесі мен ас қорыту мүшелерінің жұмысы жақсарады. Бөдене жұмыртқасының дайындалған тағамды тұтынатын адамдарда радиациялық аурулар жеңіл түрде болатыны дәлелденген. Бөдене жұмыртқаларының емдік қасиеті ертеден белгілі, оларда демікпе, созылмалы өкпе ауруын, туберкулезді, малық кәстей, асқазан ауруын, өт іріктелетін қалта ауруы мен өт жолдарын, жүрек қан тамырларын жетіспеушілігін, рахит, қан аздық, сәуле ауруларын емдеуде қолданады. Бөдене жұмыртқасы туралы қызықты деректер. Ең көп жұмыртқа Қытайда өндіріледі. Ол бір жылда 160 миллиард жұмыртқаны сатылымға шығарса, америкалықтар жылына 65 миллиард жұмыртқа өндіреді екен. Бұл екі алпауыт мемлекет жұмыртқа өндіруден көш бастап келеді. Бір тауық жылына 250 жұмыртқа басады. Шетелдік биоөндіріс саласында бөдене жұмыртқасынан негізінде әртүрлі маскалар мен кремдер шығарылады. Бір жұмыртқаның құрамында орта есеппен 76 калория ғана бар. Косметикалық таптырмас құрал, яғни шаш күтіміне, бет күтіміне өте пайдалы. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Егер де ақпарат пайдалы болса, пайдаңызға жарап жатса, өз пікіріңізді комментария бөлімінен қалдырсаңыз болады.